Достар, барлықтарыңызға сәлем. Біз бүгін GTA ойнаймыз және біздің джойстикте Рауан аға мен Еркенұр. Еркенұр, привет де. Бүгін біз GTA ойнайын деп жатыр, ойнап көрейін деп жатыр Еркенұр. Еркенұр бірақ қалай управлять ететінін білмейді. Көмектесіп жібересің ғой, иә? Бұрды. Ой, кетті ана машина. Ұрысып жатыр саған. Так, қаланың картасын көрсетіп жатыр. Қайда барасың? Киім таңдайтын жерге барайық. Қыздарский киімдер бар ма? Бізге қыздарский киімдер қызық. Ал, кет. Қазір ойнайсың. Айлинконың да ойнағысы келіп тұр. Оба, полиция. Кетті машинамен. Полиция кетіп болды. Милиция қуып келе жатыр Рауан ағаны. Қалай қашасың енді одан? Уезжать етеміз. Қашып бол. Ұстаңдар. Уже дауысы естіліп тұр маған. А, бұзық бала деп жатыр. Бұзық бала біреуді ұрып кетті деп. А, машинаны тағы кетті. Ой, молодец. Өзінің машинаны, біреудің машинасын сырып тастады. Ой, міне о. Ауш. Смотри. Ой, бұл машинаның дымы қалмады ғой. Рауан аға гонщик кетті. Қашамыз. Ау. Ой, бір жаққа шошып кеттім. Ой, ана артында милиция жүр, көрдіңдер ма, достар? Мыналар қашып бара жатыр. Менде де ұнап кеттім бәрі. Ойнайсың, Айлинкон да ойнағысы келіп тұр. Қазір, қазір. Все, бітті. Капут. Қашу. Қашып, жаяу қашамыз енді, жалаң аяқ қашамыз. Мә, күшті машина келді. Феррари. Бірден бір тастай Кеттік. салып. Ферраримен кетіп бара жатырмыз. Енді точно гонщикпіз. Потом қайттан сындырып сындырып тастайды. Все, Рауан аға тоқтады, енді қайда бара жатыр? Киімге бармаймыз па? Суға түсіп қашып кетеміз милициядан. Суға түссең не қылып қаласың ба? Жүзе алмайсың, иә? Шын. Тығыламыз енді полицияға. Тұншығып қаласың ғой суға түссең. Не тығыламыз? Все, тығылыңдар, тығылыңдар. Тез жүгіріңдер. Қай жерде Шын. тығылуға болады? Анау суға ұқсайды екен. Шын. Иә. Иә, шын ғой. Той, Рауан ойнап көрейінші, бір сағат Так, отырып. қанша ойыншы? Қазір, қазір. Тек Милициядан ішіне- қашасың, Рауан аға, сосын саған береді. Сол анау домалақтардың ішіне кіріп кетпейсің ба? Все, болды ма? Милицияның дауысы шықпай қалды ғой. Иә, болды. Қашып кеттің, иә? Все. Бізге қазір қыз қылып береді ана баланы. И біз киім таңдауға барамыз. Жаным, иә, мақұл, қазір. Сен де киім таңдайсың. Еркенұр күтіп Ана отыр. мен Барби боламын аның денесінде. Жаным, Барби болады. Барби. Барби, Барби, Барби. Әне өзінің үйі ма? Инопланетян маймыл болып кетті. Амар вообще. НЛО. Баба ұйқы ана. Бабай ма? Давай Еркенұрға бабай қылып берейік. Керек емес па? Апа, жоқ болған. Женский. Иә, пол женский қылу керек, аха. Ой. А, вот. А, міне. Әдемі бір қыз бар ма? Өз анасында Қайсысы болғың келді, Еркенұр? Таңда. Мама деген. Молодец. Профессионал. И қолын қимылдатпа. Мынандай қылып Қандай қойсаң қыздар? Иә, осы бола берсін, мақұл. Мұғалім ба, иә? Еркенұр мұғалім. Птичка тут. Міне, осы. Қара, мынау жүру. Рауан ағасы үйретіп жатыр. Осының алдыға, мына осының алдыға жүресің. Бұрыласың. Ана, осы қарап тұрасың ба. Ал енді Еркенұр ойнайды. Ал қыз. Кірсей. Қыздарский жүгіреді екен. Отан кичикілі Аяғында каблукпен кетіп бара жатыр. Қалай жүгіріп жатыр, иә? Аяғы ауырып кететін шығар. Еркенұр осыны жүгіртіп жүр. Ол қамайды ғой ана. Не істеп жүрсің ары бері? А? Қорқып жүрген адам сияқты. Сен барсаң осылай. Ана. Не, қой, адамдарға тиіспеңдер. Давай, Рауан аға, бір минутқа не алда, бізге машина алып берші, сөйтіп магазинге апаршы бізді. Все. Еркенұр кішкене үйрене алмай жатыр әлі. Сол үшін Рауан аға бізге машина алып береді қазір. Ә, күшті машина ғой анау. Маман сіздер. Сындырып алып кетті. Че не едет? Ал. Алып берді. Кеттік. Нағыз қыздарский машина екен, иә, кішкентай. Миниатюрный. Куда ты? Ал мына картадан магазинді белгілеп аламыз. Енді сөйтіп магазинге бара жатырмыз. Просто. Кеттік. О, Рауан аға, ел жұрттың бәрін соғып жүреміз. Қазір милиция келеді. Рауан аға, магазинге аман есен жетіп алайықшы. Дұрыстап жетіп алайықшы. Милиция келе жатыр, иә? Саған ба? Саған емес па? Милиция просто жүр ғой жүр. Дауысы шығып жатқанға ойлаған ғой. Қазір біз магазинге жете алмай кеттік. Магазинге жетіп алайық. Ана магазин бар ма айсықта? Ал иә, магазин бар екен. Қазір магазиннен киім аламыз, игрушка аламыз. Я әлде бар ма? Әлде қазір көреміз, магазин ішін аралап. Игрушка жоқ дейді. Игрушка жоқ па, не? Ой, мынау сындырып тастады ғой алдын. Айлинкоға қызық болып тұр, көзі бақырайып көріп тұр. Мендікін айтпайсыз ба, бақырайып. Қызық болған, өте қызық болғаннан көздеріміз бақырайып кетті. Машинамыздың дымы қалмады анау байғұс машина. Біреудің астына машинасын сындырып тастады ғой. Біреудің машинасын сындырып тастадық, еще өзіміздің машинамыз сынып жатыр. Масқара, қалай жетеміз біз, қашан жетеміз? Қыздар не қылмайды, еще атыспайды, иә? Жаңа біз атсайын деп қалдық та. Ана қыздар машина, машина, қыздар машина айдамайды. Машина айдайды қыздар. Жоқ. Режим режиссера. Қыздар машина айдайды. Жоқ, ана. Қыздар. Так, енді магазин таппай адасып әлі жүрміз. Қазір біз картадан магазин іздеп жатырмыз енді қайтадан. Ау. Сонымен. Қазір магазинге кіре салайықшы, ботам. Әлинка ойнағысы келіп тұр, қашан ойнаймын, ойнаймын деп. А біз магазин көргіміз келіп тұр. Білмеймін, магазин іздеп жүрміз әлі. Картада жоқ екен. Сондай бір режим бар екен, сол режимде картадан магазиндер көрінбейді екен. Қыз, қыздың режимінде шығар, біз қыз болып жүрміз ғой. И енді магазин іздеп жүрміз. Ана қыздар Магазин таппай, ел жұрттың бәрімен қырылып жүрміз. Қыздарский, қыздарский. Қыздарский, ха. Қыздарский мынандай, қыздарский мынандай машина айдамайды. Айдайды қыздар, неге айдамайды? Күшті айдайды ғой қыздар. Айдамайды. Мақұл. Айдамайды. Қыздар машина айдамайды дейді Айдинко. Айдамайды деп естіп қалдым. Наконец-то таптық, қыздар, достар. Ел жұртпен қырылып, жан жақтан соғысып, үш машина ауыстырып, сөйтіп барып таптық. Не дейді мыналар, сөйлемеші маған дей ма? Ей, не қылып қалып баратсың оны? Тиме, ол басқа. Полиция кетті, полиция кетті. Ой, магазинге кіре алмай кеттік қой. Ой, қызық болды ғой мынау, а? Магазин таптық, бірақ полиция келе жатыр деп қашып бара жатырмыз. Болды ма, жоқ па, бар ма магазин? Ой, милиция алдыңнан келе жатыр. Мынаны қара, ух ты, қазір ұстап алады Рауан. Еркенұрдың қызын қамап қоятын болдық. Рауан ағасы қайтадан түсіндіріп жатыр: былай істейсің, былай істейсің деп. Осылай, мынау газ, алдыға жүресің, осылай. Ана қарап түсей. Ал Еркенұр ойнап отыр енді. Да. Қай жаққа жүрерін, не істерін білмей жүр, қаңғырып жүр. Еркенұр, не істейсің? Ал қай жаққа барасың? Айлинко, Айлинкоға бересің ба, Еркеш? Кішкене Айлин ойнап көрсін. Мынау жүру, мынау жүгіру. Мә, енді сый. Ұста, ұста, екі қолыңмен ұста. Бүйтіп істейсің. Ей, ұялып қалған несі? Ұста. Істемейсің бе? Мә, істеп көр. Мынаны жүру, мынау жүру, жүгіру. Я сейчас его полчапалаха ебану. Пойди, тоқта. Обычным ударом ты его даже трясти не сможешь. Там он бессмертный. Просто бессмертный. Жүруді бәрін үйретіп жатыр. Айлинкоға берші енді, үйренсін. Мақұл, бере ғой. Ну, смертный уже. Жүрдің бе? Я его получил. Ой, молодец, жүгіріп бара жатыр. Бере салшы, өзі ары бері жүріп ойнайды. Еркенұр алып қойған несі? Қазір беремін. У нее там две Достар, Айлинко үйреніп алды ойнауды. Ну, это эпичный бой будет, Жүріп да? келе жатыр, қазір көрсетемін. Зло против добра. Жүгіріп келе жатыр ғой. Жолдан өзімен өзі өтіп кетті. Иә, жүгіруді бәрін үйреніп алды. Кетпесін. Құлап кетпесін. Мама, ты куда летает? А, иә. До километров 100. Достар, давайте пока. Еркенұр, пока деші мына жаққа. Пока. Все, біздің ойын қызық болып кетті. Еркенұр ойынға кіріп кетті. Достар, барлықтарыңызға пока, сау болыңыздар.